Маңғыстау облысында да бүгіннен бастап шектеу шаралары енгізілді. Қауіпті індеттің алдын алу үшін облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері тиісті қаулы қабылдады. Соған сәйкес азаматтардың саябақ пен алаңдарға баруына тыйым салынады. Сондай-ақ әуе, темір жол, вокзал мен сапаржайға шығарып салушылар мен күтіп алушылар кіре алмайды. Бүгіннен бастап Ақтаудан аймақтың 5 ауданына қатынайтын қала аралық автобустар жүрмейді. Маңғыстау Бейнеу бағытындағы пойыздың да қозғалысына шектеу енгізілді. Бұдан басқа облыстағы барлық интернет және ойын клубтары, өзге де халыққа қызмет көрсететін орындардың жұмысы уақытша тоқтатылды. Алматы облысында COVID-19 індетін жұқтырғандар саны 6-ға жетті. Өңірдегі ахуалды қазір біздің тілшіміз Шыңғыс Қалиден тікелей эфирде айтады. Шыңғыс, науқастар жайлы қандай мәліметтер бар? Қайырлы күн, Мақпал. Кейінгі бір тәулікте Алматы облысында екі адамның індет жұқтырғаны белгілі болды. Соның біріншісі Қарасай ауданының 41 жастағы тұрғыны. Азаматшадан ауру белгілері анықтала сала ауруханаға жатқызылған. Оның 2 айлық сәбиі және туған туыстарда оқшауландырылған. Ал екінші жағдай Еңбекші Қазақ ауданында тіркеліп отыр. 1961 жылы туған әйел адам туған туыстарымен бірге автобус жалдап Өзбекстанға тойға барған екен. Келген бетте олар бірден провизорлық стационарға жатқызылған. Сол жерде тексеріліп, әйел адамнан коронавирус індетінің белгілері анықталып отыр. Қазір ғана түскен мәлімет бойынша тағы бір адамның сырқатқа шалдыққаны белгілі болды. Осылайша Жетісу жерінде 7 адам коронавирус індетін жұқтырғаны белгілі болып отыр. Жалпы облыста сақтық шараларын күшейту мақсатында 20 санитарлық және блокпост қойылып отыр. Одан өткен кісілердің барлығы тексерілуде, алайда тәртіпке бағынбай жатқан жағдайларда кездеседі. Бүгінге дейін полицейлер 26 адамға әкімшілік хаттама толтырылған екен. Осындай қиын сәтте тұрмысы төмен отбасыларды қолдап жатқан атымтай жомарттарда жетерлік. Облыста біз біргеміз жобасы аясында кәсіпкерлер 600-ден аса адамға 7 миллион теңгенің азық түлігін апарып көмек көрсеткен екен. Мақпал, мендегі мәлімет осы. Рахмет, Шыңғыс. Алматы облысынан бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Шыңғыс Қалиден.